Сәлем балақай, сені каналымда көргеніме өте қуаныштымын. Бүгінгі әліппеден өтетін тақырыбымыз дыбыс, буын, сөз. Сөмкеңде нелер бар? Қане балақай, айта қойшы, оқушыға қандай оқу құралдары қажет? Оқушының сөмкесінде нелер болу керек? Оқушының сөмкесінде болу керек карандаш, өшіргіш, қалам, күнделік, сызғыш, сурет дәптері және оқулық дәптері болу қажет. Мұның барлығын біздер бір сөзбен оқу құралы деп айтамыз. Келесі оқулығымызға назар аударайық. Оқулықта мынадай сурет берілген. Бұл жерде ненің суреттері? Бірінші тұрған кітап, екінші тұрған дәптер. Балақай, біздер бұны суреті бойынша оқып тұрмыз, иә? Енді бұл жердегі дауысты және дауыссыз дыбыстарды көріп тұрмыз. Енді астындағы суреттерге назар аударайық. Астындағы суреттерде екі оқулық, екі дәптер берілген. Суреті бойынша оқығанда дәптерлер, оқулықтар деп айтамыз. Бұл жерде екі болғаннан кейін ол көпше түрде болады, иә? Екі көп деген сөз. Дәптерлер, оқулықтар болады. Дәптер, оқулық бұл жекеше түрде. Дәптерлер, оқулықтар көпше түрде. Келесі тапсырмаға назар аударайық. Бұл жерде сызғыш, қалам, карандаш және ермексаз берілген. Балақай, суреті бойынша бізге енді дауысты және дауыссыз дыбыстарды ажыратып бояу керек. Қане бастайық. Сызғыш дегендегі с дауыссыз, өйткені біздер оны соза алмаймыз. С кедерге ұшырап шығып тұр, сондықтан ол көк түсті болады. Келесі соза беруге болады, дауысты. Келесі дыбыс з бұл дауыссыз, көк түсті болады. Келесі ғ дауыссыз, көк түсті. Келесі дауысты, қызыл түсті. Ш дауыссыз, көк түсті болады. Балақай, дыбыстың дауысты немесе дауыссыз екендігін оны созып айту арқылы білсек те болады. Егер ол тоқтаусыз созыла беретін болса, онда ол дауысты дыбыс болады. Ал созуға келмейтін болса, қысқайтылатын дыбыс болатын болса, ол дауыссыз дыбыс болады. Келесі қалам. Қ дауыссыз, көк түсті. А дауысты, қызыл түсті. Л дауыссыз, көк түсті. А дауысты, қызыл түсті. М көк түсті, дауыссыз. Бүгінгі тақырып түсінікті болды деген ойдамын. Келесі сабақта кездескенше каналға тіркеліп, лайк қалдыруды ұмытпа.